Басынан бері еңбек инспекциясына жеке және заңды тұлғалардан 600-ден астам арыз шағым түскен. Еңбек инспекторлары облыс бойынша заң бұзушыларға жол берген 146 кәсіпорында жоспардан тыс тексеру жүргізді. Жұмыс берушілердің үстінен қызметкерлер шағым түсіруде. Жұмыс берушілерге қатысты қызметкерлер тарапынан арыз шағым күн сайын түседі. Мәселен, Нұра топтың су құбыры филиалының қызметкерлері бірнеше ай бойы зейнетақы төлемінің жүргізілмегеніне шағымдануда. Тіпті еңбек демалысына кеткендердің ақысы да төленбеген, олар жұмысқа да кірісіп кеткен. Бір ай бойы ешқандай төлем жүргізілмеген. Қазіргі уақытта кәсіпорында 300-ден астам адам еңбек етеді. Олардың бәрі осындай келеңсіздікке тап болып отыр. 19 июля я ушел. 19 маусымда еңбек демалысына кеттім. Бүгін шілденің 12-сі. Әлі күнге дейін ақшамды ала алмай жүрмін. Айлықтымды түсетін уақыты болды. Оны да кешіктіріп жатыр. Не еңбек ақы, не демалыс ақысыз кетті көбіміз. Астанаға дейін шықтық. Өйткені жергілікті жерде бізді бұғаттап тастаған. Бухгалтерия есепшотты қарай алмайды. Телефон арқылы Астанамен байланысып отырмыз. Бас есепші ұнамаса кетіңдер дейді. Ол біздің есебімізден күн көріп отыр ғой шындап келгенде. Ол бізде емес, біз оны асырап отырмыз. Мемлекеттік инспекторлар еңбек заңдылығын сақтауға қатысты жұмыс берушілермен түсіндіру шараларын ұдайы өткізіп отырады. Кәсіпорындар мен ұйымдарға жүргізілген тексеріс барысында 122 заң талаптарын бұзу дерек анықталды. Оның 90-ға жуығына орындау мерзімі көрсетілген хаттама толтырылды. Из тех, которые мы проверили, 146 предприятий, все вопросы были решены положительно. Біз тексерген 146 кәсіпорында қордаланған мәселенің бәрі оң шешілді. Еңбекақы қарызы толығымен өтелді. Лауазымды 42 тұлғаға айыппұл түрінде әкімшілік шара қолдандық. Бүгінгі күні шешілмеген бір мәселе бар. Бурабай жылу кәсіпорны еңбекақы жөнінен үлкен сома қарыз. 200-ден астам қызметкерінің алдындағы еңбекақы берешегі 70 миллион теңгеден асады. Ұжымның назды жан-жақты зерттеледі. Кәсіпорын егер облыста тіркелген болса, онда тексеру жүргізіледі. Алдын ала түсіндіру жұмыстары жүргізілетінін айтып отыр сарапшылар. Лаура Дәулетбек, Зарина Беккалиева, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.